Баршаңызға сәлем, арнама қош келдіңіздер. Сіздермен әдеттегідей Фариза асханасы. Бүгін сіздермен духовканы қажет етпейтін, өте оңай жасалатын пирогтың жасалу жолымен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін қарап, міндетті түрде жасап көріңіздер. Ең алдымен менің арнама тіркелмеген болсаңыз, осы видеоның астында подписаться кнопканы басып, міндетті түрде арнаға жазылып алыңыз. Бұл пирогты пісіру үшін үйіңіздегі барлық ыдыстарды пайдаланудың қажеті жоқ, бірден сол пісіретін табамызға жинайтын боламыз. Ал ендеше бісміллах деп табамызға бір жұмыртқа, үстінен қант, сүт, сұйық май және ұнды салып, оның үстінен қамыр қопсытқыш және қалауларыңыз бойынша ванилин қоссаңыздар болады. Кейін үстінен какаоны салып, барлығын жақсылап біркелкі масса болғанша жақсылап араластырамыз. Мінекей массамыз дәл осындай біркелкі араластырылған болу керек және осындай қоюлықта болу керек. Енді осы дайын болған массамызды видеода көрсетілгендей етіп лопатканың көмегімен жан-жағын жақсылап тазартып аламыз. Сонан соң қақпағын жауып, өте жай отта 40 минуттың көлемінде пісіреміз. Мінекей, менде пирог 40 минуттың көлемінде тұрды. Көріп тұрғандарыңыздай өте жақсы көтерілген. Дәл осылай беті құрғағанда ағаш таяқшаның көмегімен тексеріп көрсеңіздер болады. Ағаш таяқша құрғақ шықса, онда пісті деген сөз. Көріп тұрғандарыңыздай өте жұп-жұмсақ болып шықты. Енді мен бетіне қолдан жасалған шоколадный пастаны сүртетін боламын. Өз қалауларыңыз бойынша дайын шоколад қолдансаңыздар да болады, вареный сгущенка қолдансаңыздар да болады. Шоколадты пастамызды жақсылап бір тексетіп жағып алғаннан кейін өз қалауым бойынша грек жаңғағын ұсақ етіп турап алып үстіне сеуіп шықтым. Осымен біздің өте оңай жасалатын пирогымыз дайын болды. Міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Сіздерге ұнайтынына 100% сенімдімін. Жұмсақтығы видеодан жақсы көрініп тұр деп ойлаймын. Пештегі піскен пирогқа қарағанда өте дәмді болып шығады, әрі оңай жасалады. Мен бұл пирогты бірнеше рет жасадым, өйткені маған қатты ұнады. Оңай жасалады, әрі өте дәмді болып шығады. Сондықтан да міндетті түрде бір рет жасап көруге кеңес беремін. Сіздермен болған Фариза. Егер де менің видео рецептім сізге пайдалы болған болса, лайк басып, басқа да достарыңызбен бөлісіп қоюды ұмытпаңыз. Және де комментарий бөліміне осы пирог жайлы пікір қалдыруларыңызды сұраймын.